Бұл жан баспас аралы, үмітсіздік жайлаған солтүстікке 12 күндік жол. Ауа райы сай сүйектен өтер суық. Адам паналайтын жер емес. Мынау біздің қыстақ. 7 буын осында өсіп өндік. Дегенмен үйіміз су жаңа. Балық аулаймыз, аңға шығамыз, батқан күнді тамашалаймыз. Тек бірақ нәрсе бар. Зиянкестер. Әдетте зиянкестер деп егеуқұйрықтар немесе шегірткен айтамыз ғой. Ал бізде айдаһарлар. Есі дұрыс адамдар баяғыда көшіп кетуші еді. Бірақ біз өйтпейміз. Викинг емеспіз бе? Оңайлықпен берілмейміз. Менің атым Ақылық. Бұл не ат дейсіздер ғой. Бірақ бұл ең тәуірі. Құбыжықтар жоламасын деп әдейі осындай аттар қояды. Бірақ олар атымызды естімей, түрімізді көріп ақ қашып кетеді. Қайырлы таң. Қайда жүгіріп барасың? Дереу үйге кір. Тығыл деймін. Шықпа дегенім қайда? Ақылық, мынау қайда барады? Қайда кетіп барасың? Қане үйге бар. Бұл біздің алып стойк. Тайпамыздың көсемі. Бала күнінде-ақ айдаһардың басын алған деп айтады. Сенбейін десем, бұл жолы не? Амал жоқ. Жыланбастылар, от бүріккіштер, екі басты айдаһарлар. Эх, тағы беймәлім құбыжықты көріпті. Түнгі фуриялар көріне ме? Әзірге ешкім көрмепті. Жарай! Отты көтеріңдер! Келіп қалдың ба? Айдаһардың аузында кетті ме деп едім. Кім, мен бе? Жоқ, мен олардың талғамына келмеймін ау. Мына беріш болған бұлшық еттерді қайтсын. Иә, тіс шыққышқа жарап қаларсың. Мына алмалы-салмалы қолы бар ақ көңіл, бірақ ақымақтау кісінің аты Көгезу. Бұл кісінің шеберханасында бала күнімнен істеймін. Бұдан да кішкентай кезімде келгем. Төменгі шабуыл шебіне барыңдар. Сақпанды іске қосыңдар. Құп болады. Қыстақ ескі демесең, үйлері жап-жаңа. Мынау балық аяқ, қорсылдақ, егіздер Тарбаң мен Тарпаң және Астрид. Иә, маған олардың деңгейіне жету қайда? Өтінемін, жіберші мені. Қыстақты қорғау менің де міндетім ғой. Осы уақытқа дейін істегендерің жетеді. Ұмыта қойған жоқпыз. 2-ақ минут уақыт берші. Айдаһарды ауыздықта батыр атанып қайтып келем. Әйтпесе қыздар да қарамай қойды ғой. Балға көтере алмайсың, балтаны айналдыра алмайсың, тіпті мынаны лақтыра алмайсың ғой. Иә. Мүмкін, бірақ мынау тұрғанда күш жұмсаудың не керегі бар? Ой. Көрдің бе? Айтқанды тыңдамайсың. Тіпті үлгермей қалдым ғой. Жоқ. Ақылық, айдаһармен шайқасқа шығам дегенді қой. Осы күніңе зар боласың. Шамам келмейді ғой дейсің бе? Иә, мен де дәл соны айтып отырмын. Түсіндің бе? О, иә. Иә, иә. Кімді ұстап отырғаныңызды білмейді екенсіз, мырза. Мынандай күші асып тасыған викингтің жолына тұрмаңыз. Әйтпесе, соңы жаман болады. Ештеңе де болмайды. Ал, қайра мына қылышты. Бол. Мен бәрібір шайқасқа шығам. Айдаһардың басын алу жетістіктің белгісі. Жылан бастын өлтірсем, көзге түсермін. Ілмек тісті қолға түсіру оңай емес. Бұның басын алсам, бір сұлудың жүрегін жаулар едім. Екі басты айдаһар. Нағыз жалмауыз. Басын алсам, мақтануға тұрарлық. Қойлар қашапты. Жерге қонғандарын атыңдар. Құп болады. Ат қане? Тағы бір алып айдаһарлардың бірі жиі келеді. Онымен ең мықты деген викинг қана шайқасқа түседі. Ол айдаһар ұшқанда үстінен от шашырайды. Атыңдар!